Қайырлы күн. Қазақша контентті қолдап отырыңыздар. Жақсы, жақсы. Әкем әлгі көрші күнге кеткен. Әлгі. Берен ағаға ма? Иә, сол кісіге. Жаңа көршілерді жөнді танымаймын. Аға, Берен аға 2-3 жыл бұрын басқа ауылдан көшіп келген. Жақсы кісі. Әкем екеуі қолдары босаса болды, 9 құмалақ ойнайды. Айтпақшы, аяуыш қайда? Тұтқаны беріңізші, өзін қатты сағындым. Ол балаусаның үйінде. 1-2 күн ойы бөлінсін деп сол жаққа жібергенбіз. Түсінікті. Менің келуіме де аз уақыт қалды аға. Бекем болып мені күтіңіздер. Барған соң бір жағыңызға шығсамын. Бізге алаң болма. Мен бәріне өзім бас көз боламын. Ал жақсы аға, командир көріп қоймай тұрғанда тұтқаны қоюым керек. Сіздерді қатты құшақтадым. Өзіңе абай бол. Байланыс үзілген бойда Асланның маңдайынан суық тер бұрқ ете қалды. Осы қалпында өзін өзі іштей жазғырып көңілі алай, дүлей күй кешкен. Айтпағаным дұрыс болды ма? Әлде айтуым керек пе? Жоқ, келгенде бірақ біле жатар. Әзірге ол жақта алаңсыз жүре тұрсын. Тәңірім, өзің жар бол. Мейірім шапағатыңнан айырма. Түс қайта қаладан би күмбез де келіп жетті. Аслан дереу Ертай мен Әсетке хабарласып, зират басына бірге барып күмбезін орнатты. Мола басында ешкім артық сөз айтқан жоқ. Барлығы Асланның көңіліне қарап сөйледі. Ертайлар тасты бірдей етіп қалапты. Міне сөйтіп Ырысбек пен Маусымжанның аты жазылған зират та Асланның көз алдында қатар тұрды. Кетер алдында қасындағы жігіттер жиналды да, Аслан өз ата анасына құран бағыштады. Әкесі сонау құдай жоқ деп оқытқан совет үкіметін көрген адам болса да, ұлдарына құран сүрелері мен ақыретте қойылатын сұрақтарды жаттатып жүретін еді. Содан бері араға 2 күн салып Асланды үйге аянаттың сынып жетекшісі іздеп келген еді. Аз, маз таныстықтан кейін сөз төркініне көшті. Әрине, отбасылық жағдайларыңызға біз мектеп ұжымы үлкен түсіністікпен қараймыз. Дегенмен де оқу жылы енді басталып жатыр. Биыл аянат 6-шы сыныпқа көшті. Оның ендігі басты қамқоршысы ретінде сізге келіп отырмын. Қарындасыңыз мектепке бару керек. Бұдан ары сабағынан қалмағаны дұрыс болады. Әйтпесе оқу бағдарламасын дұрыс меңгере алмай қалады. Гүлмира апай, келіп ескерткеніңізге рахмет. Басым қатып жүріп бұл жайлы ойланбаппын. Ертеңнен қалмай сабағына жіберемін. Жақсы болар еді. Мен құр келмей қажетті деген кітаптарын кітапханадан ала келдім. Қалғанын біртіндеп әкеліп аларсыздар. Рахмет. Аянатты өзім тәрбиелеп жеткіземін, ол жағына алаңдамасаңыз болады. Сізді білімді адам деп естідім. Яғни тілмаш екенсіз. Сондықтан аянаттың сабағына салғырт қарамайтыныңызға сенемін. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Ұстазының үйге іздеп келгені дұрыс болды. Аслан ай мен күннен жаңылып жүріп, аянатты мектепке баратынын мүлде ұмыт қалдырыпты. Жалма жан телефонын қолына алып күнтізбе қараса, уақыт 42 айының 2-ші аптасына да келіп үлгеріпті. Тез арада көлікке отырып, аянатты алып кетуге барды. Түскі шайдың дастарханын енді ғана жинастырып жатқан балауса мен аянатты қақпаның тарс еткен дыбысы шошытып жіберді. Аулаға шықса, ағалары келіпті. Аға, қалыңыз қалай? Келіңіз, төрлетіңіз. Осы жер болады, ботам. Мен мамаханымды алып кетуге келдім. Мен ол үйге бармаймын. Аянат, Қошақан, тыңдашы. Саған енді ешкім, ешқашан дөрекі сөйлемейтін болады. Себебі ол үйде екеуміз ғана тұрамыз. Қалай? Менімен тұрғын келеме. Аға, түсінбедім, жеңгемше. Мен оны сол күні ақ үйден қуып жібердім. Ата анамды тіргезінде сыйламаған әйел, өлген соң ошағын ортасына түсірері анық. Бұл жолы бәрі бітті. Енді өмір бойы әйелсіз өтсем де оны қайтып қабылдамаймын. Әке, шешем сендерді біреу табаласын деп баққан жоқ. Бауырларым үшін жаным садаға. Ағатайым, шын айтасың ба? Сен сонда мені ешқашан тастамайсың ба? Жоқ әрине, мамақан.
Туғандар бір-бірінен ажыраймай екен. Қане, қолыңды берші. Қара, туғандар деген мына сенің саусағыңдағы тырнақ пен ет сияқты. Міне, олар ешқашан бір-бірінен ажырай алмайды ғой. Иә. Демек, бізде осылай ажырамаймыз. Аянат бірден ағасының мойнына асылып, оны құшақтай кетті. Ал балаусаның ойында бір ғана сұрақ тұрған. Аға, бұл шешіміңіз дұрыс қой, бірақ жұмысыңыз не болмақ? Сіз ауылда қалсаңыз. Уайымдама. Бұл жақтан да екі қолға бір күрек табылар. Қалаға сотқа барғанда жолай жұмысымнан шығып, құжаттарымды әкеліп алармын. Осы ауылдың мектебіне шет тілі мұғалімі болып орналасармын. Тіпті болмаса тіл үйірмесін ашармын. Әйтеуір бір амалын табуға тырысамын ғой. Өзіңізге ыңғайлы жолын қарастырарсыз. Аға, ұят та болса сұрайын. Жеңгем сол күні үйден кетіп қалса, демек сіздің дұрыс тамақтанбағаныңызға 2-3 болды деген сөз. Қазір дереу ішке жүріңіз. Мен сізді жақсылап тамақтандырайын. Аздан соң жарас та келіп қалар. Үйден ауқаттанып бірақ қайтыңыздар. Аслан балаусаға еш қарсылық танытқан жоқ. Себебі қарындасының айтқандарының бәрі рас еді. Сол күннен бері дұрыстап нәр тартпағаны шындық. Қарасуға қанағат етіп жүр. Ал осы күйінде аянатты қалай қамқорлығын алмақ? Ол жағы әлі белгісіз еді. Қарындасының кешкасы дайын болғанша Аслан енді ғана қырқынан шыққан жиенің қолын алып, жұпар иісін құмарлана жұтып жатқан еді. Фай, балапан, май сасиды өзі. Сен өскенде ата-анаңа қамқор болып өз жарайма. Ақылды болсаң нағашың саған үлкен ойыншық алып береді, жақсы жерлерде қыдыртады. Жарығым сол, иісіңнен сенің. Менің ұлым нағашысына еркелеп жатырма екені. Қане, аға, азаматты маған бере қойыңыз, төсегіне жатқызайын. Сіз дастарханға жайғаса беріңіз, тамақ дайын. Аяуыш, сенде ағамның қасына отыра бер. Мен қазір келемін. Аслан үстел басына жайғасты. Қарындасы ағасының құрметіне қып қызыл етіп шашпа палау жасап қойыпты. Иә, балауса кішкентай күннен пысық қыз болатын. Себебі анасының да тәрбиесі қатты еді. Пысықтығы сонша ағасынан бұрын тұрмыс құрып үйлі болып кетті. Алғашында Аслан бұл некеге қарсы болған, өйткені балауса ол кезде университеттің екінші курсында ғана оқып жүрген еді. Сондықтан алдымен оқуын аяқтап, жақсы маман иесі болғанын қалады. Және бір жағынан қарындасын ұзатуға жүрегі шыдамай, іштей қызғанып жүрді. Бірақ жарас тағы 2 жыл күтсе, балаусаны басқа жігіт алып қашып кетер деп уайымдап, ақыры өз алып қашты. Олар бір-бірін шынайы қалып қосылғандарын білген соң, Асланның да ата-анасының да атарға оғы болмай келісімдерін берген еді. Балауса оқуын сырттай бөлімге ауыстырып, көрші ауылға келін болып түскен. Қазір тұңғыш қыздары 3 жаста, одан кейін міне жақында ұлдары дүниеге келді. Аслан өткен күнді есіне алып отырып, енді астан ала бергенде балауса да келіп үлгерді. Мені күтпей астан ала бермедіңіз бе аға? Қазір шай құйып жіберейін. Жиенім жарастан аумай қалыпты. Тіл көзден аман болсын. Иә, аға, соған өзімде іштей ренжіп қоямын. Маған тартқан бір жері жоқ. Тапты деген атым ғана. Аружаның саған ұқсаған ғой. Сен сияқты сүйкімді. Қайдам ол ата әжесінің қызы. Тұңғыш немереміз деп жекешелендіріп алған. Әжесімен бір елі қалмайды, қазір сол кісілермен бірге Манастың үйінде тұрып жатыр. Манас. Қайсы әлгі былтыр үйленген кіші қайның ба? Мұхы. Жарас мектепте істеп жүрме. Иә, биыл дене шынықтырудан мұғалім болып жұмысқа кірді. Айлығы аздау, сондықтан кейде көлігімен қалаға таксилетіп келіп жүреді. Онысы дұрыс екен. Аянат, сеніңді көріп келе қойшы, бара ғой. Қазір. Өзім ақ көріп келер едім ғояға. Жоқ, сен қал. Балауса сенен болған жағдайды сұрауға ыңғайы келмей жүрді. Әрі анамыз өмірден өткенде сен босанып жаттың. Ол кісі ауырған ба еді, неге аяқ асты айырылып қалдық? Нақты мына жерім ауырып жүр деп шағымданған емес. Білесіз ғой, анам ешқашан сыр білдірмейтін. Бірақ бізге айтпай аудандағы дәрігерлерге қаралып жүріпті. Қан қысымы жиі көтерілген екен.
Қайтыс болар алдында аянатты далаға ойнап кел деп жіберіп, өзі төсегіне жантая кетіп, үнсіз ғана жүріп кетіпті. Әкем де қора жақта малмен әуре болып, үйге кеш оралған екен. Анамды іздеп бөлмесіне кіргенде, әкемнің жүрегі қатты қысып кетіпті. Көршілерді үйге айқайлап шақырған аянат екен. Әйтеуір жедел жәрдем келем дегенше ауылдың медбикесі әкеме жүректің дәрісін беріп, аман алып қалыпты. Бірақ ол кісі бәрібір де бұл қазаны көтере алмады. Сөйтті де анам жалғыз қалмасын деп артынан кете барды. Аға, енді біз сізге арқа сүйейміз. Үшеуміздің сізден артық жақынымыз да қалмады. Айбар бәрібір келген соң әкем жайлы естиді. Сондықтан мықты болуыңыз керек. Алаңдама. Мен сендерді ешқашан тастап кетпеймін. Аслағам, сіз болмағанда қайтер едік. Балауса, саған тағы бір нәрсе айтайын дегенмін. Білемін, сен өте ақылдысың, оған дауым жоқ. Бірақ менің осы бір сөздерімді қаперінде ұста. Қашанда ата енеңді сыйла, оларға әр дайым құрмет көрсет, көңілдеріне кірбің түсіретін әрекеттерден аулақ бол, әркез жағдайларын жасап, қабақтарын бақ. Олар кіші келіннің қолында тұрса да, жиі-жиі қонақ етіп өз үйіне шақырып тұр. Қайын жұртыңа адал қызмет жаса. Одан жаман болмайсың. Жеңгеңнің қателігін қайталама дегіңіз келеме. Ұқтым, аға. Сөзіңізді есімде сақтаймын. Алтыным. Ағала қарындас қою шайдан алып осылай шүйіркелесіп отырғанда жараста келді. Барлығы емен жарқын әңгімелесіп, Асланды өз ауылдарының жай күйімен қысқаша таныстырып өтті. Аслан арасында балаусаға білдірмей қарап қойып отырды. Себебі қарындасының жүзінен анасын көргендей болған еді. Кетер алдында балауса ағасының қолына жылтыр дорбаға салынған біраз азық түлік пен тамақ ұстатты. Және жарастан жиі-жиі тамақ жіберіп тұратындығын да айтқан. Бірақ Аслан бізден бұрын алдымен өз отбасыңды биік қой деп анық ескертті. Аянат үйіне қайтып оралған соң, сынып жетекшісіне хабарласып, ертеңгі болатын сабақтардың тізімін алды да, біртіндеп кітаптарын сөмкесіне сала бастады. Аслан болса, қарындасының қас, қабағын бағып қасында жүр. Қошақан, құрал жабдығын түгелме. Иә, аға. Биылдыққа жаңа киімдер алдың ба? Ақ жейдің түктелген бет. Киімдерімнің бәрі жаңа. Мамам өлмей тұрып киімдерімнен бастап, қалам, қағазыма дейін сатып алып берген. Сен бізге ай сайын ақша жіберіп тұрушы едің ғой, сол ақшаға алдым деп айтқан. Ағаң ауылға келгенде, киімдеріңді көрсетіп рахметіңді айтарсың деген. Рахмет. Аянат келші, тіземе отыра ғой. Тыңда, біз енді жаңа өмір бастаймыз. Яғни, екеуміз ғана. Мен тұрғанда, сен ешқашан жыламайтын боласың. Кішкентай жүрегіңнің осындай ауыр жағдайларды көтеріп жүргені үшін бізді кешір. Сен біздің еркемісің, менің жанымның бір бөлшегісің. Сенің жүзіңнен тек күлкіні көргім келеді. Сол үшін де жадыңда ата-анамызды тек жарқын бейнесін ғана сақта. Және олардың бөлмесіне енді кірме, жарайма. Олар онсыз да әрдайым жаныңда болып, сені жамандықтардан қорғап жүретін болады. Періштелер сияқты ма? Иә, періштелер сияқты. Міне, бүгінгі күннен бастап мен сенің анаңда, әкеңде, ағаңда боламын. Қандай жағдай болса да, ең алдымен маған айт. Мен саған қамқор болуға уәде беремін, ал сен әрдайым күліп жүруге уәде бер. Уәде. Ағасының ақылдысы сол. Қанеки, сатып алған су жаңа киімдеріңді көрмейміз бе енді? Қазір алып келемін, айтпақшы менде тіпті екі сөмке бар. Білесің бе? Солай ма? Иә, мамам біреуі жыртылса, екіншісін ұстарсың деген. Менің сабақтан кейін алысып ойнап қайтатынымды біледі ғой. Аянаттың көздері күлімдеп ағасына жымиып қарай кетті. Бұзығым сол қанша ойнағын келсе де ойнай ғой. Бұл екеуі жыртылса басқасын алып бере саламын. Бастысы қайтадан жадырап күлсең болғаны. Аслан бер жағымен аянаттың жігерін қайта шыңдайтын сөздер айтып тұрса да, енді сол жаңа өмірді қайдан, қалай бастайтынын білмей уайымға батты. Ертеңіне таңғы асқа жұмыртқа қуырып, аянатты сабағына жіберді. Ас үйде өзді, өзіне сұрақ қойып, ол сұрағына өзі жауап беріп тұрған ер адам сырт көзге оғаш көрінері анық.
Десе де Аслан ең алдымен қарындасының жайын ойлап бас қатырған еді. Мақұл, бүгін жұмыртқа мен құтылдым, ал ертең одан арғы күні қалай амалдамақпын. Бұрын студент кезде тәп-тәуір тамақ жасай алушы едім, қазір ешбірі есте қалмапты. Жоқ, бір мәнісін жасау керек. Бұл ауылда тамақты жақсы дайындай алатын әйел адамдар бар шығар. Солардан өтініп көрермін, ақшасын төлеп сатып алып отырсам болады ғой. Аянатты дүкеннің тамағымен асырай алмаймын, оған жақсы күтім керек. Аслан осылай ас үйде өзімен күбірлесіп, ыдыстарды жинастырып жатқанда терезенің ар жағынан әлдебіреудің сұлбасы көрінді. Аздан соң сыртқы есік қағылып, оның ар жағында сұңғақ бойлы келген 16-17 жасар бойжеткен қыз тұрды. Сәлеметсіз бе? Мен іргелес көршіңіз Берен ағаның кіші қызымын. Әкем Аянат екеуіңізді кешке үйге тамаққа шақырды. Соны айтайын деп келген едім. А, солай ма? Көп рахмет. Бірақ мен ауылды жөнді білмейтін едім. Берен ағаның үйі қайсысы? Сол жақтан санағанда 3-ші үй. Ойулы қоңыр қақпамыз бар. Жақсы, түсінікті. Келесіздер ғой. Әрине, кешке барамыз. Ендеше әкеме солай деп айтайын. Сау болыңыз. Кешке кездескенше. Аслан бұл шақыртуға іштей қуанды, сөйтті де қарындасы сабақтан келгенше сырттағы жұмыстармен айналысып, мал қораның жағдайын өз көзімен көріп қайтты. Ол мектепті тәмамдағалы бері қалада жүрсе де, уақыты болған кездері ауылға келіп, әкесінің бір жағына шығысып, қиды да ойып, шөпті де түсіріп беріп кететін. Ешқашан ақсаусақ болып кеткен жоқ. Нағыз перзент парызы деген осы болса керек. Кешкісін Аслан Аянатты ертіп жас қыз айтқан ойулы қоңыр қақпасы бар үйге келді. Оларды есік алдынан Беренің өзі күтіп алды. Ассалаумағалейкум аға. Қош келдіңдер, балам. Келіңдер, төрлетіңдер. Нұргүлжан, етіңді түсіре бер, қонақтарымыз келді. Сәлеметсіз бе, жеңеше? Сәлеметсің, балам. Ішке кіре беріңдер. Ұялмаңдар. Берен Аслан мен Аянатты төрге шығарып, өзі қастарына жайғасты. Балам, бұл барлығымыз үшін де орны толмас қаза болды. Біздің осы ауылдан қоныс тепкенімізге де 3 жылға енді ғана жуықтады. Сонда да сенің әке шешеңмен бірге туған бауырдай болып араласып кеттік. Алғаш осы үйді сатып алып көшіп келгенімде ең бірінші болып көмек қолдарын созған сенің әкең болатын. Сол үшін де мен Ырысбек ағаны 2 дүниеде де сыйлап өтемін. Және оның артында қалған ұрпағында жетімсіретпеуге тырысамын. Сондықтан өзіңді жақсы танымасам да, бүгін төрімді ұсынып, адал асымды алдыңа қойып отырмын. Мен де сенің бір әкеңмін. Осыны ұмытпа. Қатты толқып отырмын, аға. Жақсы әке жаман балаға 40 жыл азық деуші еді. Осы сөздің мәнісін енді түсінгендеймін. Мен өз ата анамды тірі кезінде бағалай алмадым, қадірлеріне жете алмадым. Олай айтпа, балам. Ырысбек аға пен Маусымжан апай сені ылғи да сөз арасына қосып мақтап отыратын. Шет елдерде жиі жүрсең де күн ұзартпай хабарласып, жағдайларын жасап тұрғаныңды естіп, әйелім екеуміз, шіркін, ай, осы жақсы ұлды бір көрсек деп отыратынбыз. Өткенде үйінде көп адамның арасында дұрыстап танысалмаған едік. Міне, жақынырақ танысудың сәті енді түскен екен. Ал ортамызға ас та келді. Тамақтан алыңдар, Аянат ұялмай асап-асап жей ғой. Қыздар, қонақтың алдына шанышқы қоймағансыңдар ма? Бар, бар, жеңеше. Бәрі жеткілікті, рахмет. А, жақсы, қыздар, сендер де тездетіп келіңдер енді. Асты күттірмеңдер. Қонақ бөлмеге жайылған үлкен ақ дастарханға апалы сіңлі қос қыз келіп жайғасты. Бірі бағана Асланды кешкі асқа шақырып кеткен бойжеткен қыз, ал екіншісін ойша шырамытып қана отырды. Иә, есіне түсірді. Өткен жолы анасының да әкесінің де жаназасында сол үйдің жақын адамындай жан салып қызмет жасап, алыстан келген адамдарға сусын ұсынып жүргенін 1-2 рет көзі шалған еді. Демек, осы үйдің қызы екен. Кешкі ас үстінде Берен Асланға ата анасы жайлы жақсы естеліктерді молынан айтып, кейде ағынан жарылып көңілдене күліп, кейде көзіне жас алып жылап алды. Нұргүлде күйеуінің сөзін толықтырып, қоштасарда өз сөзін Құдайға да жақсы адамдар керек қой деп аяқтады. Ал Аслан жан, біздің үй осы.
Қандай көмек қажет болса да, ұялмай келіп сұрай бер. Қолымыздан келгенін аянып қалмаспыз. Рахмет аға. Негізі жеңгейге бір өтініш айтсам деп едім. Айта ғой. Шынымды айтсам, бізді осылай қонаққа шақырғандарыңызға іштей қуандым. Бүгін кешкі ас қайынатқа қандай тамақ жасап берерімді білмей басым қатып тұрған еді. Тамақ жасау онша қолымнан келмей. Сіз өте дәмді жасайды екенсіз, сондықтан қиын болмаса, бізге күнделікті ас дайындап беріп тұра аласыз ба? Ақсын төліп сатып аламын. Өзімнен бұрын қарындасым үйдің тамағын ішсін деймін. О, не дегенің асылан, ау. Қайдағы ақша? Мен саған тегін ақ жасап берейін. Қажетті азық түлігіңді алып қойсаң болды. Жоға, ыңғайсыз болады. Ақыңызды жемейін. Ыңғайсызданатын несі бар, балам. Берен ағаң айтты емес пе, енді сендерде біздің бір баламысыңдар. Қайта қарындасыңды далаға тастамай, қара шаңыраққа ие болып қалғаныңның өзі неге тұрады? Сен еш уайым қылма, күнде таңертең және кешке келіп тамақ жасап беріп кетіп отырамын. Рахмет, ата-анамның көзін көрген жандарсыздар. Бұл жақсылықтарыңызды ұмытпаймын. Ертеңіне Нұргүл уәдесінде тұрып, таңғы шайға молырақ етіп бауырсақ пісіріп, түскі астарына деп дәмділеп қуырдақ жасап кетті. Аслан ол кісіге алғысын қалай айтарын білмей, жанары жасаурап кете берген. 30-дан асқан соқталда еркектің бұлай жылауы мүмкін бе дерсіз? Мүмкін. Өйткені бұл қара шаңыраққа енді ғана жылу кірді және анасының сөнген оты қайта жана бастады. Осылай күн артынан күн жалғасып өте берді. Аслан мен Аянат ата анасыз өмірге де біртіндеп мойынсына бастады. Алғашында Аянат түнімен шошынып ұйқы сұрап шығатын. Әйтеуір Нұргүл ауылдағы әулие атанған Нұржамал кемпірді шақырып, Аянатты 3 күн ұшықтатқан. Содан бері жағдайы жақсарып, ұйқысы дұрысталды. Айтпақшы, әлгі күйеу бала болғысы келіп жүрген еңбекқор Әлиханды әкесінен өзін осы үйге жіберуін өтініп, Асланның малын түгелдеу үшін күн батпай келіп алатын болған. Жас та болса өзі сондай тиянақты, есті бала. Кез келген нәрсені екі айтқызбай істеп тастайды. Сонсы үшін Аслан оған жомарттық жасап ақы төлейді. Кейде екеулеп сырттың біраз жұмысын атқарып тастайтын еді. Сондайда Аслан оған іштей риза болып, «Ие, мен әкемді енді түсіндім, шынымен де ұлдың болғаны жақсы екен ғой» деп ойланып қалатын. Бүгін күн жексенбі. Аслан Нұргүлге таңертеңгілік шайды бірге отырып шуды өтінген. Аяна тәтті тоқаш пен сүтін ішіп алды да, сабағын қарау үшін бөлмесіне кетті. Аздаған тыныштықтан соң ас үйдегі үнсіздікті Асланның телефонының шарылы бұзып жіберді. Ол Айда екен. Асланның жауап қатқысы келмеді, бірақ Нұргүлдің жанарынан сұрақ белгіні байқады ма, әйтеуір телефонын алып сыртқа шығып кетті. Алло? Айта бер. Қалайсың, Аслан? Жақсымыз. Неге хабарластың? Ажырасуға өтініш бердің бе? Аслан оны қоя тұршы. Саған жаңалығым бар. Кеше өзіге түстім. Ішімдегі сәби ұл екен. Ұл деген сөзді естігенде Аслан қуанышын жасыра алмады. Дегенмен өткен жағдайларды әлі ұмытпаған еді, сондықтан салқын сөйлесуді жалғастыра берді. Амамы, жақсы екен. Болды ма? Бар айтарың осы ма? Мен саған ұлың болады деймін. Үйімді сатта қалаға кел. Сені бір жолға кешіремін. Бәрін басынан бастайық. Біздің ренжіскенімізді мен әлі әкеме айтқан жоқпын. Егер ол кісі естісе саған не болатынын білесің ғой. Сен мені қорқытып тұрсың ба? Маған дұрыс әйел болып, осы үйдегі ошағымның отын қайта жаға білгеніңде сені ешкімде қумас еді. Мені бала арқылы қайтарып аламын деп ойлама. Келесі апта қалаға барамын. Сол уақытқа дейін тезірек ажырасайық. Сенің енді біздің тегімізде жүргеніңді қаламаймын. Бұл соңғы сөзің бе? Сол тегін керек еді маған бір. Сен менсіз далада қаласың, осыдан көрде тұр. Әлі ақ аяғыма келіп жалынатын боласың. Саған сот керек болып жүр екен ғой. Ендеше соттасамыз. Әкемнің прокуратурада істейтінін білесің.
Ол кісі сені жайыңа қалдырмайды. Бүкіл дүние мүлкімді, қаладағы үйді де, біріп жинаған ақшамызды да бәрін түп қалдырмай сыпырып аламын. Көр де тұр осыдан. Білгеніңді істе. Бір ғана өкінішім бар. Ұлымның сен сияқты анасы болғаны үшін қиналып тұрмын. Сен оны кейін қанша жерден маған қарсы тәрбиелесең де, егер ол анық менің ұлым болса, бойында тектілігі сақталатын болады. Тегінмен қоса құрышы сен. Иә, сотта кездесуге жазсын. Ұятсыз, мен саған әлі көрсетемін. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудио кітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.